25 жылдың ішінде президенттік басқару жүйесі өзінің алдына қойған мақсатын орындады. Елдің алдындағы солай ғой. Тәуелсіздігімізді 25 жылдың ішінде басқарып осындай жағдайға келтірді. Елдің дәрежесін дүние жүзінде жоғары көтерді. Халқымыздың әл-ауқатын көтерді. Өркендеу мәселесі ары қарай жүріп жатыр. Енді өзіміздің қабылдаған 5 ұлттық бағдарламаға байланысты, әне бүгінгі жариялаған жаңа жолдауға байланысты біз саяси жүйені де бір жерге келтіруіміз керек. Бұл тарихи шешім ел дамуының жаңа парағын ашқалы отыр. Жаңа жағдайда парламентке, үкімет пен барлық атқарушы органдарға зор жауапкершілік жүктейді. Саяси жаңғырту конституциялық реформалар арқылы нақты жүзеге асатын болады. Бір айқын мәселе Қазақстанның өзіне тән саяси моделі, яғни тұрақты президенттік билік сақталады. Сонымен бірге парламент пен үкіметтің өкілдіктері неғұрлым кеңейіп, олардың рөлі аса түседі. Біз бүгін агроөнеркәсіп кешенін дамыту мемлекеттік бағдарламасының іс-шаралар жоспарын қабылдауымыз қажет. Сондай-ақ білім беру жүйесінде IT технологиялар дамыту барысын қарап, және мемлекеттік сатып алу саласын одан ары жетілдіру мәселесін талқылайтын боламыз.